Бүгін Қызылордадағы бірқатар әлеуметтік мәселелерді журналистер облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықованың өзіне тікелей жеткізді. Облыстағы оқу жылына дайындық, денсаулық саласындағы жұмыс тәртіпті, қызылордалықтарды алаңдатқан Сырдария өзенінің тартылуы сияқты проблемалар әкім мен бақ өкілдерінің арнайы кездесуінде талқыға салынды. Жиын өңірде атқарып жатқан жұмыстарды баяндаумен басталды. Әкім коронавирустың күздегі толқынына дайынды, аймақтың индустриялық дамуы және экономиканы тұрақтандыру жолдары туралы айтты. Ал биылғы оқу жылындағы өзгерістер мектептерде бірқатар мәселелердің туындауына әкелді, дейді Гүлшара Әбдіқалықова. Әкім оқушылардың білімі бас назарда екенін айтады. Журналистер де көптің көкейіндегі түйткілдерді ортаға салды. Әсіресе жиында әлеуметтік жағдайларға қатысты сұрақтар көп болды. Әкім оларға басқарма басшыларымен бірлесе отырып жауап берді. Сонымен қатар кейтілшілер бақтағы қиындықтардың да бар екенін ашық айтты. Қазіргі таңда облысымыздың сайт саласындағы басты ақпарат құралы жалғыз ақпарат агенттігі. Міне осы ақпарат агенттігі бүгінгі күнде жабылып қалып азап алдында тұр. Оның бір мәселесі өзіңіз жаңа атап өткен тендерге байланысты. Банктар бар, бекетті сатып алу туралы. Соған байланысты интернет ресурстарда жалпы бөлімге жоқ емес, мемлекеттің тарапынан берілді басқа. Ал бағы өкілдері өздері көтеріп жүрген, жұртты толғандырған мәселелерді осылай облыс әкімінің өзіне тікелей жеткізгеніміз дұрыс болды деп есептейді. Сонымен қоса әкім де ел ішіндегі жағдайдан жылдам әрі шынайы ақпарат беріп жүрген журналистерге өз алғысын білдірді. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.